Кыста жолдарды күтіп ұстау, көктемде су тасқынына дайын болу үшін тағы да жиын өтті. Бұл инженерлік жұмыстарға деп миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Басым бөлігі қалаға бақытталып отыр. Суағар да осы жұмыс аясында салынуы тиіс. Әкімдікте өткен ведомствоаралық комиссиялардың бірлескен отырысында қылмысты болдырмау, есірткімен күрес жолында айтылды. Алдағы көктемде облыстың елді мекендерін су тасқыннан қорғау үшін инженерлік жұмыстарды қамтайтын бір қатар жоспар әзірленді. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Марғұлан Аманбаев баяндағандай, жыл соңына дейін 103 іс-шара атқарылуы тиіс. Оған қомақты қаржы қарастырылды. Жалпы жергілікті бюджеттен бүгінгі күні инженерлік жұмыстар жоспарының іс-шараларын іске асыру үшін 1 миллиардтан астам қаржы бөлінді. Оның ішінде Ақтөбе қаласы бойынша 397 миллион теңге ақша бөлінді. Сонымен қатар, ағымдағы жылдың күзгі мезгілінде жоспардан тыс Ақтөбе қаласы бойынша 32 суағар жүйесін салу жұмыстары жоспарланған. Аталған жұмыстарға жергілікті бюджеттен 538 миллион теңге бөлінді. Іс-шараларды іске асырудың кеш басталуы алдағы күздегі ауа райы жағдайларына байланысты осы жоспарлардың орындалмау тәуекелі өте жоғары екенін атап өту керек. Сонымен бірге төтенше жағдайлар департаменті техника мен қызметкерлерін дайындап отыр. Инженер және құтқару жұмыстарын жүргізу үшін 44 бірлік техника, 180 қызметкерден құралған төтенше жағдай департаменті бөлімшелерінің күштері мен құралдары, оның ішінде бір инженерлік жұмыстар жүргізу үшін бір бульдозер, бір тиегіш, автогрейдер, кран, КамАЗ және 200 литр су айдау уақыты бар 4 бірлік жылжымалы сорғы станциясы, 5 бірлік өрт техникасы, 60 мотопомба, 7 вахтовка, 3 бірлік автобус, трикол, 14 жүзу құралы және де 10 қосалқы жабдықтар дайындалды. Комиссия отырысында республикалық, облыстық, аудандық маңызы бар жолдарды күтіп ұстау жайлы айтылды. Қар тоқтату шарасы да назардан тыс қалмаған. Жергілікті маңызы бар жолдарды қысқы кезінде күтіп ұстау үшін 5672 тонна көктайғаққа қарсы әрнеті материалдар, 2975 тесіл отын қоры дайындалады. Қыс мезгілінде дейін жоспар бойынша 25 километр бұталарды, бүгін күнге дейін 1197 шақырым жол жиегінде өшіп, шалу жұмыстары жүргізілуде. Облыстық маңызы бар жолдардағы қар басатын учаскелерінің жалпы ұзындығы 98 шақырым құрайды. Облыстық маңызы бар жолдардан ерекше қар басатын учаскелер қысы кезінде 15 желтоқсаннан бастап жалпы ұзындығы 10 километр болатын қар ұстайтын құрылғылар орнатылады. Оның ішінде темірбетон қоршаулар 5 километр, жансанды қар ұстайтын ағаш бұлғылар 5 километр. Сондай ақ облыс аумағында балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру мәселесіне қатысты бірқатар тапсырма берілді. Бейінді мемлекеттік органдар ұйымдастыру мен бақылауды жақсарту жөнінде нақты ұсыныстар енгізуі тиіс. Биыл тексеру барысында 6 лагердің санитарлық эпидемиологиялық қорытынды алмай жұмыс істеген анықталды. Өңірдегі 155-145 оқушыға демалыс ұйымдастыру жоспарланды. Бюджеттен бөлінген қаражаттың көлемі 394 миллион теңге. Ағымдағы жылы 8 қала сыртындағы лагерь, оның ішінде бір ғана мемлекеттік, жетеуі жекеменшік, 329 мектеп жанындағы лагерь жұмыс жасады. Әлеуметтік осал санаттағы 2010 бала қала сыртындағы лагермен қамтылды. Жалпы жоспарланғаны 4030, 2010-ы демалды және сонымен бірге мектеп жанындағы лагерде 12113 бала жоспарланса, оның 5397-сі ғана мектеп жанындағы лагерде демалды. Жиында нашақорлық, есірткіге қарсы күрес жұмыстары да айтылды. Облыс аумағында былтырғыға қарағанда биыл қылмыс 46,13 пайызға төмендеген. Алайда Мәртөк, Мұғалжар және Темір аудандарында өсім байқалады. Электронды темекілердің сауда нүктелерінде ашық сатылуы және синтетикалық есірткінің қолжетімділігі үлкен проблемаға айналған. Қазіргі кезде синтетикалық есірткі көп тараған. Жыл өткен сайын бағасы арзандап, қол жетімді бола түсті. Жыл басынан бері 53 сату дерегі тіркелді. Барлығы 28 қылмыстық іс сотқа жіберіліп, 28 адам ұсталды. Заңсыз айналымнан 7 келіден астам синтетикалық есірткі тәркіленді. Дегенмен барлық әлеуметтік желіде жарнама көп, тіпті сапасын да айтып отыратын болды. Көшелерге жазып кетеді. Асхат Шахаров барлық мемлекеттік органдарға жастар мен оқушылар арасында осы бағыттағы профилактикалық жұмыстарды күшейтуді тапсырды. Мирай Сатай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.